Бізде ультра күлгін сәулелі шамның астына қойдық. Біздің жапсырған соққыға қарсы гидрогелевый бронепленкамыз міне осындай кейіпке енеді. Әшейін қарапайым светпен, жарықпен осылай көрінеді. Ультра күлгінді қосқан кезде түсі өзгереді. Яғни күнге шыққанда осылай антиблик дейді ғой орыстар айтпақшы, сондай күйге енеді. Келіп жапсырып көрсеңіздер болады. Арнайы соққыға қарсы қазіргі жаңадан шығып жатқан бронепленкілер көрсеңіздер болады. Арнайы соққыға қарсы қазіргі жаңадан шығып жатқан